Енді рет-ретмен кешегі ақпанның ақтүтек бораны еліміздің солтүстігіндегі жұртты біраз әуре сарсаңға салды. Қостанай облысында электр желілері үзіліп, бірнеше елді мекенде жарық сөнген. Қатты жел көп қабатты тұрғын үйдің шатырын жұлып кетті. Сондай-ақ боранда далаға шығып, із-түзсіз жоғалған бір адам әлі табылмай жатыр. Қостанай облысында боран кезінде қарға батып жолда қалған 17 көлік шығарылып, 117 адам құтқарылды. Оның 5-і бала. Құтқарылғандардың ешқайсысы дәрігер көмегіне жүгінбеген. Аудан орталығы Қарабалық кентінде қатты жел көпқабатты тұрғын үйдің шатырын жұлып кетті. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Ал Меңдіқара ауданының Молодежный ауылының тұрғыны кешегі ақтүтекте үйінен қораға шығып қайта оралмаған. Із-түссіз жоғалған азаматты қазір полиция, құтқарушылар және волонтерлар іздестіріп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында боранның кесірінен электр қуатынан ажырап қалған 18 ауылдың әзірге 3-үне ғана жарық берілді. Сондай-ақ кешегі ақтүтек боранда өңірде 5 адам жоғалған. Есіл ауданының Явленко ауылы маңында жылқы қарауға шығып адасқан 17 жастағы жігіт елді мекеннен 4 шақырым жерден табылды. Таңша ауданындағы Сүгірбай мен Чкалов ауылдарының арасында адасып кеткен малша ертеңіне таңертең үйге өз оралған. Ал Есіл ауданына қарасты Амангелді ауылының екі тұрғыны кешкісін мал қарауға шығып адасып, орманды паналапты. Олар да бүгін құтқарылды. Бәрі де дін аман. Ақмола облысында боранда жолда қалған 40 адам қауіпсіз жерлерге жеткізілді. Олар уақытша жылыну бекеттеріне орналастырылды. Көбі жолдардың жабылуына байланысты сапарларын тоқтатуға мәжбүр болғандар. Қар құрсауында қалып жолдың ашылуын күткен жүргізушілерге ыстық тамақ берілді. Хочу выразить большую благодарность. Мы ехали в Костанай, встали, чуть не замерзли. Они нас обогрели, вот, кров предоставили. Дәуренбек Әбдібек, Қадыр Әлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы аймақтағы тілшілер көмегімен.